Ал енді мына түс туралы тақырыптар қалай жалғастырайық. Кім қандай түс көреді? Бұның бәрі сол енді қазір өзінің рухани өміріне хабар берді. Бірақ енді ата жолындағы біздің топта енді жақсы аян түстерді көріп жүрді. Көп жағдайда осына әйелдеріміз өздері көріп, өздері жорып, мынандай жағдай болған жоқта қателік сонан болды. Мен әйелімнен сұрадым, сен өзі түс көресің ба десем, көреміз ғой дейді. Басқа ештеңе айтпайды да. Енді көрсең айтпайсың ба десем, оған демейді. Ой, саған не керегі бар оның дейді да. Бірақ айналып келгенде сол ана пайғамбарымызға мына түстің өзін бұрмалауға болады. Яғни сондай рұқсат берген кезде маған Алла тағала рұқсат берген. Қандай түсті болсын, жаңа кейбіреулер шынында ана ажалдан өмірден сондай қабарған түстер болады. Соған мен көрдім, ондай болса қатынған шығарыңдар, мынандай жасаңдар десе, шынымен соң оның бетін қайтарады да. Соның түстің бетін бір сахабаның әйелге барып сен соғысып кеттің ғой, мен есіктің алдындағы мына шатырым дәлізін құлап қапты да бөрені деп. Сонда онда күйеуім соғысын аман келеді деген да. Енді бұл мүмкіндіктің ешқандай келмейді да, ол құлап қалған нәрсе еткен. Сол шынымен пайғамбардың сөзі қалған аман келген. Екінші біреуі де тағы сондай түс көріп бір уақытта сөйдепті. Ой, осындай алланың елшісі мен осындай дәлізім несі құлап қалды деген ғой. Ал онда дайындады бір күйеуіңнің суыққа бар берді екен деген да. Сонда бір түсті екі түрлі жорыған да. Бір түсті екі түрлі жорыған. Яғни сол түстің өзінде де сол пайғамбардың, сонда пайғамбарлық қасиет деген қырқалықтан бір деген хадис бар. Яғни қазір осы біз түс көруді пайғамбарлық қасиеттік дәрежеге жетуіміз керек. Ол қандай дәрежеде? Ол енді пайғамбарлық қасиет ертең жәннаттан хабар алу. Ол мына кім енді Гүлмира дозақтан хабар алды. Бұл да пайғамбарлық қасиетпен байланысты. Мінекей. Дозақтан хабар алды ғой, көрсетті ғой дозақтың қандай. Ол осында әрқайсысын көрсете береді. Сол болғанда осы біз енді не істейміз, жеке-жеке түсімізді көріп алып, оны жаңағы өзіміз ғана жылтын, осыны біздің топ құрған мақсатымыз, біз түстерімізді айтып, соны салып, талқылап отыруымыз керек. Міне, сонда кеу көбісі сондай саған ұқсас түстер көретін бар. Солар айтады, мынау дұрыс екен деп. Енді мынандай жағдай болды. Жұртты түс көруге үйрету үшін мен ана қазақ рудан алдында түс жорудың деген бар екен, соның арасына кіріп кеттім де жұрттың түсін жори бастадым да. Көбісі дән шығып жатыр, рахмет айтып жатыр, бірақ не істейді? Мен анармын дейді, болды, басқа ештеңе жоқ. Атын айтпайды, оның кім екенін білмейсің. Мен енді тәуекел дедім дедім да, сөйтіп түстің бәрін сөйтіп жорайын дедім. Біреулер айтады, мен сөзін дұрыстап жорып беремін, түзін жорып беремін деп. Солар үйретіп алдым да, кейіннен барып маған енді ескертті, олар болмайды дегенде. Мен келді. Сонымен қойдым мен. Енді қазір де сондай. Сізді дейді, біз YouTube-тен көріп едік. Жарайды, түс жорисыз ба дейді, сөйтеді да, түсін жазады да. Сосын айналайын, сені жолда ана полиция тоқтатса, тергеуші келсе де әуел өзін айтады ғой ашы өнін деп. Мен пәленшемін осы қызмет, мен жол полициясымын деп. Сен сосын енді ал енді соны ат жөнін айтады. Кешіресіз дейді, біреу сол айтты. Ат жөнін айтып болады да енді тағы түсіне бастайды. Айналайын, сен енді ол түс деген адамның рухани өмірінен хабар біледі ғой. Сенің шариғатың, киімің қандай? Сенің бала шағаң бар ма, отбасы бар ма? Әзіреде ажырасқансың ба? Сен солардан хабар берсе десем, оның соң әдейін кейде алаңсыз көбісі қашады айтуға. Бұл неден? Сол халық бұның бәрі ана қорқынышты салып қойған, яғни ақылдың шектелуі. Енді жаңа кім Гүлфайыз айтып отыр, мен дейді жаңа намазды деден барып басқа аптандарын барып үйрендім деп. Мешіттен барып үйрендім. Сосын бұған енді намаз оқу деген болды. Бәрі нәрсенің кілті, сенің жәннатқа да сол намазбен келесің. Оны тек қана уақыт орында көріп сондай қорқыныш салып қойды да, бұл бар нәрсе намаз оқудан іздеп жүрді да. Өзі айтты, құтпанды оқимын деп өліп қалады құлап. Құттан қолы көремін деп. Сағат уақыты кіріп қалды да, қысты күні үйге қарай жүгіріп шауып аямтайып, басым жараздаған. Еттен кетіп қалса қабылдамайды дейсің ғой. Көрдің ба, уақыты көрді ма оны. Кеше ғана бір аққу келді, ол да көріп. Уақыт келсе ол тек баған ағын оқимыз ба. Айналайын, бір ақ нәрсе бар, таң намазының уақыт оқылу керек. Күтіп отыру керек таң намазын. Ақшам намазы бар, ол өте уақыты қысқа,
әрі-қай қана жұлдыз шығып кетеді, құттан кіріп кетеді. Сол екенін абай болу керек. Қалған намаздардың белгілі өз уақыты бар ғой. Мысалы, бесінші намаз басталғаннан екіндіге дейін оқу керек. Екінші намазды ол сенің ана күн батып кеткенше, күн қызыл шапа соған оқып үлгеру керек. Солай беріп қой. Алла Тағала бізге беріп қойған мүмкіндік қой ол. Сол мүмкіндікті енді одан сен Алланың үкімінен ана әрі қарай сені ол тіптен қиындатты. Енді қиындаттыңдар деген сол ғой. Қазір соны қиындатқан қорқыныш. Сосын соған кетіп айналып байналып қалады да, біз намаз оқу деген бұл болды, ол жәннатқа кіретін кілт дейді. Оның бәрі Құранда айтылған, ондай намаз оқушы не деген сөз деймін. Жоқ, біз бірінші мынау пайғамбарымыз намаз оқып жатқан кезде, тамақ кірген кезде намазын жейіп қойып, әуелі тамақ ішті. Сосын мен айтамын, сен анау әуелі сен тамағың бар, басқа осындай заттан тұрмын, соған сен намазды арасында. Намаз сенің өзіңнің міндетің. Оны жұртқа мазасын алмай, жақсырын оқыған дұрыс та, дұрыс. Білдіртпей жүріп оқыған дұрыс. Мұны бұлдана ол қорқыныш дейді. Енді осындай қорқыныштардың бәрі түс көрудің шектеп қояды. Мына қорқыныш несін қорқынса? Әр нәрсенің біз ақылдың жетпеген жерін қорқады ғой. Осы біз Құдайдан қорықпаймыз. Басқа нәрсені қорқатын болсақ, мінекей біздің түс көруіміз шектеледі. Енді мына тарихатшыларда қандай бар? Оларды тәпсірге байлап қойғанда, біздің пірімізге қол бердік, бәрін піріміз атқарады дейді де, сол ара піріне, пірінен қорқады, соның үрейтпеу керек, алады да, осылардың көбісі енді түскіретіндер де бар шығар, бірақ маған мынандай хабар келді. Семейден бір әйел хабарласты, мен дейді жасым келді, жасым келгеннен кейін үйде бала шағалар өсті, осы намаз оқуға жығылды ұйғарым дейді. Сол үшін сөйтіп намаз оқып жүремін, түс көретін дейді, түсім бәрі анық көретін дейді. Сөйтіп жүргенде ана Құрбанәлі дегеннің бір шәкірттері бар екен, солар келді дейді, солар келді деп маған айтты, саған енді кәрамет боласың, осындай жәннатқа кіріп кетесің, сен пірге қол беріп кіріп кетесің дейді да. Сосын енді жақсылық кім қаламайды, мен алдым, соны ырым жасады дейді келді шәкірттері. Бірдемені істетті, соны ұстатты дейді, бірдемені шүберектің үстінен жаулықтың үстінен ұстатты дейді, әуе болды, ырым қой енді тұрған. Сөйтті де айтты, енді дейді, сен намаз оқыған кезде оқыған менің осы намазым бүкіл нәрсем мен пірме деп айтасың дейді да. Пірме бергін деп айтасың дейді, қолдап тұрмын. Сөйтіп түсім бәрі тоқтап қалды дейді. Жаман енді жайсызданды дейді, түс көрмейтін болып қалдым дейді. Сонан жүрегім жайсызданып не істерін білмей жүрген деп, бір анау қоңырәулиге баратын бірер кезде апа сіз барасыз ба деп айтты дейді да. Қоңырәулиге барамын дедім дейді. Солай мен бір сол қоңырау суынан өтіп едім, соңынан кейін қайттан түсім түзелді. Сізді мен осыны осы толып тұрған мен сізден сұрағым келіп отыр еді. Мен айттым, олай болса бұрын қалай намаз оқыдың, бәрін солай ғана оқы. Түс көруден артық саған намаз, одан артық нәрсе жоқ. Сенің түсіңе жауап мінекей мына намазыңа жауап түс арқылы беріледі алғаш кезде. Кейін намаздың өзінде де алуға болады. Сөйте сөйте барып енді намаз оқудың ең соңғы жоғары дәрежесі ол мына зікір арқылы маңдай көзбенен хабар алу. Міне қазір осы жағыда тоқтап тұр мінекей. Біз осы жағын үйрете алмай жатырмыз әлі. Үйретіп жүрген соң мінекей қазір бір құйса қанша уақыт болды енді сен? Әлі қанша зікірге қатысып жатырсың, әлі бұл дем салмай. Неге? Осы маңдай көз деген ол жүректің тазалығы емес қой. Жүрек тазарса маңдай көз ашылады. Ол тағдырмен тағы байланысты. Ол күнәмен байланысты ақталу. Кеше бұған да ескертіп түйдік. Әуелі сен ақталу күнәларыңды. Күнәні ақталу деген біз пайғамбарымыз айтқан ғой, қандай күнә жасасаң, соны жасырын жасасаң жасын, оны ашық жасасаң ашық қайтар деген. Бірақ біз ол күнәларды біз қайтадан қайтара алмаймыз. Өйткені ол мүмкін емес, өтті де кетті. Біз бір ақ нәрсе бар, қазір Алланың осы берген нығметін пайдаланып, соны жарыққа шығарамын. Мен мынандай күнә жасап едім деп ақталу деген. Сонда ғана түсіңде түседі, түсің түзелсе ісіңде түзеледі. Сол іштегі жасырын күнәні тығып алып, ешкім білмейді оны, осылай кетті, бар кейбіреу, мен Алланың алдында өзім жауап беремін ғой деп. Алла Тағала бізге ол сен менің алдымда жеке жеке сен өздерің ғана жауап бересің демеген. Алла Тағала осындай бір бірімізге себеп болған не? Себепті жаратқан. Бірінші біз себепке сол иман келтіруіміз керек та. Себепсіз біз ешқандай Алланы тану біз жетістікке жете алмаймыз. Енді қазір жағдайда мынандай болып жатқан қазір көп нәрсенің кілті
Құранмен сұрауылда тұрды. Құранға үнге жалғану. Бұның бәрі айналып келгенде көбінесе Құранға тез үнге жалғанатын әр осыны әйелдер де кірді. Еркектен көрі әйелдер. Еркектер ұзақ уақыт келеді, бірақ еркектердің ол белгілі деректері нық, ана шешім шығаруға. Қалған жағдайда бүкіл мынау біздің қазір өміріміздегі осы дүниемен байланысты қандай нәрсе болсын, соны сұрады. Осы әйелдер сендермен байланысты. Қазір мына Бағдат қанша жылдан бері Құраннан жақсы сұрай бастап, тоқтап қалды. Сүйтіп тоқтап қалды, ол немересіне сынақ түсті. Ең немересіне түскен бұл аурумен байланысты тұтып айтамын. Соны енді қайтып кімге Айнұрдан сұратып еді, Айнұр ештеңе етпейді деп сипай салды. Тағы мен біліп тұрмын, ол кілті Бағдатта тұр. Бағдат өзі сұраса, ананы нақты табатын. Соны айтады енді Бағдат, маған түсіп еді, айтқан жоқпын дейді да. Күнде ойланасың, немересіне жанашыр болып тұр. Маған түсіп еді, айтқан жоқ. Мен соны сезіп тұрмын, бірақ оны мен дәлелдей алмадым, өйткені Құраннан түспегеннен кейін, айтқаннан кейін мен бұны онда емес, онда бұл асқазанда тұр, асқазанда тұр, маған салып тұрды асқазан. Сонда сол күннен бастап асқазан тұрса, асқазан енді оның да шипасын талап, біз білмейтін. Міне, біздің ана алғашқы қазіргі ана Алматыда шәкірттерімізде қандай аурудың болсын, дәл нақтаптан кезде қаншама жыл жүріп тұрғанда сол кішкентай нәрсені жазып кетеді да. Ол не? Алла тағала сол арқылы шипа беріп тұр ғой. Біреу келді. Біреу келді, еркегін іші деген қандай қампайып кеткен. Міне дейді, мына бармаған доғдырым жоқ, мен көшеге шалмай қалдым дейді да. Не? Ана құрылдайып та тұрады да іші. Құр-құр деп кәдімгі жел пайда болады. Соғыс ішінде бір төбес тұрады да. Ана ішінде төбесімен келді. Сіздерге осы келгенін Құраннан сұрап еді. Құраннан түсті, жаңағы қойды құрбандық шалды, соның ана ішмайын ішіңе тартасын деді. Бір жет. Сонымен ол бір қойдықын бір көп болса екі күнге жетті ма? Сосын базарына келді да, соны бір жет ішіне тартып еді, анау құлантада жазып кетті да. 5-6 жыл азап көрген ғой, құлантада жазып кетті. Сонда мен таңғалатынымды бір қанша мен енді зерттеп, шипан оқып жүргенде, анандай адамның ақылына келмейтін сондай сырқат белгілер түседі да. Әр адамға жеке жеке. Бір кемпір келді, ол айтады, мен де қолымнан шығып кете береді дейді. Болады екен, бүкіл ана гипске де салды, бәріне салды, қаншам сынықшының бәрін аралап шықтым дейді, ол орны түспейді дейді да. Құраннан сұрап еді, ол сенің ана денеңді сарысу жайлап тұр, сарысуды кетіру керек, ана әуел қамшыдан өту керек деді да. Соған қамшыдан өтті, басынан болғаннан кейін сипағында мен орында тұр екен дедім да, қойсаң байлаған да жоқпыз. Үш күннен кейін, төрт күннен кейін келіп тұр, мен сиыр саудым деп қуанып. Онда тұрған не бар дейміз ғой, сиыр сауын. Кім сиыр сауын? Жоқ, айналым, мен бір жылдан бері сиырдың малын жоғалмай қалдым дедім дейді да. Мен кешенімде сиыр саудым деп. Енді дейді, мен дейді, мамамды әкелуге болмайды дейді. Ал 63 кемпір ғой енді. Сонда сенің мамаң бар ма дедім? Иә бар дейді. Сөйтсем, 90 келіп қалған, оны тағы ол өзінің одан да жасқан. Қасиет қой сонда. Осында осындай сонда біз қазіргі аурулардың көбісі мына жүйке бәрі алған әрқайсысына жеке жеке енді қара қазір мына гүлмирада өзінше бөлек бір ерекше бір қасиет бар соған жалғану керек ертең ол ашылған кезде о гүлеке гүлеке дейді да бұдан сұратпайтын нәрсе жоқ та бұл соған кетеді да анағанда мынағанда араласа береді да қақпанға түседі мінекей жоқ мен мына жерді мен бұны сен Айнұрдан сұрат мына жерді сен Бағдаттан сұрат сен мына мына жерді Гүлпәрудан сұрат деген сияқты ондай болмайды бәрі кәрілік болып кетеді да міне ата жол солай болып кетті мінекей әркімнің өзінің шегі болу керек та біз осыған жете алмай келдім әр қасиеттің себебі онан сен төмендемейсің өйткені мына гүлмираның сұрап гүлмираның алдына өткен нәрсені басқа ешкімде дәл ондай қайталанбайды сол сияқты Бағдаттың істеген басқа аққу орнайды міне отырып алған үшін әрқайсында бөлек мына қолдың мөр сияқты қасиеттерін ашылу керек бұлардың бәрі немен еді бұлардың бәрі тағы да осы түсіп көру ерекшеліктеріне байланысты өздерің ескертеді әрқайсысы өздерінің кімге гүлпәрімізға ескертті саған қандай жараны жазатындың ма қолында жылу жоқ саған қасиетті айтты ғой бас десе құлақ дейсіңдер де әйтеуір осы міне бұл неден пайда сен қазір түсің түзелмегені қатын қарсы естейді айтады ғой ол мына түсі түзелмеген әйел өмір қарсы естейді бір нәрсені а десең б деп отырады да ол түсі дұрыс емес оның яғни терісі толық тазармаған түсің түзелген кезде ана сөзді есту қабілетінің ана жүйесі
кәрімет сондай деп өзінің дәрежесіне жетеді. Біз әжеміз болды, сөйтті, ол бүкіл тарих пәленшен, түгеншердің пәлен уақытты деп айтылып жатқанда кейін екі көзі дұрыс көрмей қалды да, бірақ енді соны үйіне келіп кеткенде кім ай дейді, пәленшем ғой десем, я болса дауысынан таниды да, ой сен Нұрғисасың ба деп, иә дейсің ана, ә дейсің, сол дауысынан таны. Сосын отырғызып қояды да, әй Нұрғиса білесің ба, пәлен жыл осыдан 15 жыл бұрын, пәлен айдың пәлен күні сен сөйтіп едің ғой деген кезде шалқасын үзеді да. Сонда не ана кісінің түс көру қабілеті ғой. Түс көру деген осы адам естушілік. Әйел адамның егер де түсі түзелмей, құлағы өмір ұзындай болады да, қағыс естиді. Өйткені мен оны кезінде оны байқадым, өзім тәжірибемнен өтті. Түсім түзелсе, сіздікін дұрыс естімейін бірақ. Иә, дұрыс естімейсің, өйткені оның өнде басқаның бар ғой. Мен өнімде басқа өнім бар. Сондықтан әлі сенің құлағың толық ашылмаған, түс көру қабілетің әлі түзелмеген. Осыны тексеруге болады. Кімнің дұрыс, енді бұны тағы не қылатын, кімнің түсі дұрыс екенін, оны ата жол жазбасы арқылы не қылады. Өйткені ата жол жазбасын деп, әр уақыт үн тұр қанша. Соны оқыған кезде, сен соны түсіне қойсаң, дұрыс түсіне қойсаң, онда сенің естушілік қабілетің бар. Өйткені ана сен үнді естисің. Ал оны сен дұрыс түсінбесең, онда сенде әлі естушілік қабілетің жетілмеген. Міне осылай тексеруге болады. Міне қазір біз осыған енді келе жатырмыз. Абайды егер кім түсінсе, ол естуші қабілеті саналық деңгейге түсінген. Абайды тікелей оқып түсінетін болсаңдар, үнім, онда міне қазақта қазір бұна бүкіл Құранның жетіні біздің шығармамызда тұр. Міне түс көруді осылай тексеруге болады. Сен керемет түс көруші болсаң, міне абай, міне шәкәрім, мына ата жолын жазбасы тұр. Ал оқыда сен маған түсіндіріп бер. Түсіндіре алмадың ба? Сен онда сенде әлі сен түс көру нәрсенің дұрыс емес, естушілік сенің ғана құлағың дұрыс емес. Бірақ құлаққа деген тұр. Алла тағала айтқан, сендерге екі көз жараттым, екі ерін жараттым, бір тіл жараттым деген. Бір тіл деген не? Біз қазір кәрі болсам бағана Гүлпәріз маған жазып жатыр, арасында ничего бірдемелерді қосып жатыр. Енді не деймін мен? Хап дедім, қазір келерсің ұрсағым дедім, ұмытып кеттім оны. Сөзді қосып отырсың арасына. Осы мына таза сөйлеу керек тілді қазақ тілін. Менің өзім де тілім таза емес. Біз бір біріміз қадағалап отырмыз. Тілің тазармай, сен түс көру қабілетің дұрысталмайды. Ана түс көру шала қазақ неше түрлі сөйлейтін адамның бәрі ол түсінде қателік болады естігенде. Міне осылай, осылай бір бірімізді тексерейік. Енді көру қабілеті деген не? Көру қабілеті мына қазір көргіштер бар. Жұрттың бәрін жамандығын тізіп жүреді да, ол адамда теріс түс болады. Сенің көру қабілетің тек жақсыны көріп, жаманды байқамай өтіп кету керек та. Бұрынғы біздің ата бабамыз салты ғой. Міне, біздің өзіміздің ата бабамыз солай өмір сүрді ғой. Міне осыны меңгеру керек. Дұрыс сөйлей білуіміз керек, дұрыс біз көре білуіміз керек, дұрыс есте білуіміз. Сондықтан Інжілде айтқан, сендер сөйлегенден гөрі көбірек естіңдер деген да. А сөздің астарын түсіну біздің есту қабілетімізге байланысты. Қазір жете сана жоқ қауымның бәрі қаншама Назарбаевтан бастап, біздің елбасымыздан бастап, есту қабілеті жоғалған. Жабық. Есту қабілеті жабылма, желкенің шұқыры көрсін дейді қазақта. Жете желкенің бар. Не қалай айтады? Сен артыңдағыны қалай көресің, үнін естисің да? Атыңнан біреу келе жатса, сен үнін естіп, соның не келе жатқан аң ба, құс па, адам ба, соның пиғылы қарай, сен соны көріп тұрасың да? Міне, жете деген сол. Жете деген сен ана ар-ұятсыздықты көресің, үнін естисің. Ана тұрған жалаңаш өліктен жиіркеніп тұрасың. Міне, жетеде иммунитет болады. Егер сен жалаңаштан, арсыздықтан ұялмайсаң, сенде жете жоқ. Сенде жете жоқ па? Сен мейлі қандай түс ала бер, сен түсіңде алдан қателік бар. Сондықтан не істеу керек? Бұндай жағдай бұрын жаңа пір керек дейтін себебі бұрынғы уақыттарда осы пірлер жұрттың түсіменен, соның аянмен жорып, солай бағдар берген. Бірақ біз енді соны жоғалтып алып та енді пір дегенді алып қолды береміз де, ана біліміне бәріміз бұйымыз да Құдайдан ілім, Алланың түсін көріп, уақы көріп жоғалып кеткен. Міне пірлігі. Ол пір болмайды. Енді пірлер бізге тек қана аруақтар болу керек. Ал қалғандарымыз біз бір бірімізге ұстазбыз. Енді мынандай жағдай, көп айтып жатыр осы, енді ата жолын жазбасын деген жазып жатқаннан кейін сыйлағандық та шығар. Бір жағынан айтып үйренді, енді өзімнің сол жеткен жеріме дейін жеткізуге сол аманат алдым ғой, жеті еркек дайындауым керек, ағылдың осы ісін бәрін жарыққа шығаруым керек, қалайда
біз әлемдік дәрежеге біз көтеруіміз керек. Сендердің араларыңнан ертең мына көріңдер, қаншама қазір мына бижандар отыр, әлсіздер соқты, Алланың берген бұл бағы ғой. Тезірек осыны меңгеріп тұрса, ертең Алла оны бақ береді, ертең әлем тарихта қалатындай сендерге қасиет береді. Мына кенжебай әлі жүр мінекей, намазы жоқ кенжебайда. А егер бұрынғы тәртіп болса, мен кенжебайға сен келмей ақ қойшы деп айтатын едім. Бұрынғы. Қазір оны айтамын дайын. Не деймін? Біз өзіміз өз ала боламыз. Біздің бәріміз ұқсас болуымыз керек та. Намазымыз, оразамыз, тақуалығымыз, өйткені біз ата жолына қазір үлгі топ осы сендерден қалыптасып жатыр да. Ал кім Раушан жүр әлі? Айтты мен кеп осы қамшын алып алып тазарсам болды, қатырамын деп еді. Әйтеуір бұл қайта шырақтар келгенін шүкір дейтін болды да. Ол енді бағдатқа болса да айына бір келсе, екі рет келсе қуаныш онда ол. Кейде айда келмей қалады. Ал оның арты не тұр? Ертең бәрі айналып келгенде сұрау бар ғой. Сол ата бабамыздың қасиетті меңгеру деген соны үлгі ол оңай емес әрине. Мына дүниенің мына оңай емес. Бір жағында дүние тұрады, міндет түрде қояды. Екінші жағынан бұны меңгеру ол міне аманат. Осы аманатқа қиянат жасамау үшін біз енді жан жақты қалай да бәрін меңгеруіміз керек мінекей. Қалай да бұның ертең бір сұрауы болады мінекей. Қалай да бұның бағы да, сыйы да болады. Сондықтан айырылып қалмайық.